Енді мен жағына қарасаңыздар, бұл бір күндік мусор ғой негізі. Әдем болғанмен өте қиын жер. Кей аламыз да мұны. Қысты күнгі браконьерлер бар. Есім Балтабаев Қайырбай Фазылбайұлы. Орманшы болып жұмыс істеймін. Жасым 34-ке келеді. Екі балам бар. Кішкентайы бүгін 5 айға келіп отыр. Үлкені 6-7-ке келеді. Үлкен қызым сұрайды: "Папа, жұмысын қалай, неге сен мына орман шаруашылыққа бардың?" деп. Мен айтамын: "Осы табиғаттарды ертең сендер өскен кезде осыны табиғатты біз аялап, тек сендерге қалдырамыз" деп осыны тырысып жатырмыз да. Қайырлы таң, қазақ елі бағдарламасының 3-ші сағаты басталды. Арнамызға енді ғана қосылған барша тыңдарманымызға көтеріңкі көңіл күй тілеймін және де дәл осы сағатта шынында да сәттілік серік болсын өзіңізге. Өйткені негізі мен осы орман Бурабайға келем деген себебім, кішкентай кезімде әке-шешелеріммен осында қыдырып келіп, кішкене осы Бурабайды көреміз деп сол келген кезде осы Бурабайдың табиғатына сүйсініп, бірақ тамсанып, осы табиғатына, бір ауасына, осы сол үшін өз-өзіме бір не қойдым да, мақсат: осы мен Бурабайға келем, жұмыс істеймін деген. Біздің осы орман шеберлерге, орман мемлекеттік инспекторлерге өздерінің орман айналымдарын, орман шеберін өзінің учаскелерін бәрін қарап жүретін приложение ғой. Міне ашқан кезде міне былай міне табылады, қай жерде келе жатқанымызды көрсетеді да. Например, бұл жаңағы мынау келе жатқан жеріміз Бармашин орманшылығы. Әрбір орман шеберінде бар осындай планшеттер. Сол планшеттің ішінде осы карталар бар. Жаңағы сол планшетпен хаттама толтыра аламыз біз. Заңсыз ағаш кесіп жатса, немесе тағы бір мусор лақтырып жатса, или машинамен ағаштың ішіне кіріп кетсе, сол хаттама толтырып айыппұл төлеп көземіз. Рацияға, связьға шығып отырыңыздар. Уақытымен 10 жылдан аса осында жұмыс істеймін. Осы Бурабай орманшылығы бізде мен қарамағымда осы 15 мың гектардан аса жер бар. Қарамағымда жаңағы үлкен кісілер де бар, жаңағы жас қыздар да бар, кішкене жас мамандар да бар, жаңағы оқу бітіріп келгендер де бар. Әрбір орман шеберінде рациялар бар. Ол кісілердің өзінің позывнойлары бар. Жаңағы рацияға шығып отырады, күнде сағат сайын бар. Осы дронмен осындай ұшырып жаңағы патруль жасаймыз. Жаңағыда түнде болсын, күндіз болсын біз пайдаланамыз онымен. Енді заманға сай ғой, қазіргі цифровизация уақыты болғасын. Шілде айынан бастап бізге жалақымыз көтеріледі. Біраз енді неге 100%-қа деп жатыр негізі. Сол көтерілсе өте жақсы болады. Алдыңғы уақыттарда жалақы аздау деп мамандар көп келеді, кетеді, осы кішкене сондай болатын. Қазір енді жалақы көтерілсе осы шілдеден бастап, осы бітірген, осы көктемде бітірген мамандар келет деген ойдамын осында жұмысқа. Найза 3, найза 70-ке. Байланыста 3. Бурабай орманшылығы негізінде өте әдемі, керемет жер.
табиғатымен барлық адамдар Тамсаны облысына келіп, және де әдемі болғанымен өте қиын жер. Қиын дегенде бұны жазық уақытта өте көп туристтар келеді, сол туристтармен жаңағы түсіндірілу жұмыстары көп өткізіледі. Жан өте көп жануарлар бар енді. Жаңағы бұғылар, қоян, түлкі деген секілді, рис, еліктер кездеседі, қабандар бар. Өте көп сондай жануарлар негізі. Оларды да енді біз қысқы уақыт, жазғы уақыт болсын, сол аңдарды да біз енді қарап жүреміз. Мұны жаңағы браконьерлер атып алмасын, бүйтіп алмасын деп осындай түнгі уақыттарда дежурство өткіземіз. Осындай УАЗ автомашинасы бар. Оның ішінде міне мынандай мотопомпалары бар. Мынандай 500 литрлік суға арналған осындай бочкасы бар. Оның ішінде міне мынандай ранцевый опрыскивательдер бар. Өрт болған жағдайда осымен су өшіреміз. Орманда осы тауға шықса да, неге шықса да осы немен ранцевый опрыскивательмен бірге шығып, істеп су өшіреміз. Көктемнен басталады да, мынау апрель кезінен өрт қаупі кезеңі басталады. Ол қар түскен кезге дейін. Қар түскен кезде уже бізде басқа жұмыстарға, мынау қыстыгүнгі жаңағы браконьерлер бар, нелер бар, дежурстволар бар күнделікті. Жаз кезінде біз осы шілде айында мынау аңдарға деп дайындаймыз, мынау қайынның бұтақтарынан, жапырақтарын. Неге? Бізде биыл жылға 12 мың дана осы кормовой сыпырғыштар. Ұлттық парктің немене осы ағаштың ішіне кірген кезде осындай қандай табиғат деп ойлаймыз да. Енді мына жағына қарасаңыздар, бұл бір күндік мусор ғой негізі. Андай салфетка, не дейді, ана қағаздарды тастап кетеді. Бұны қазір мемлекеттік инспекторлар келіп жинай кетеді. Егер де от жақса, 367 бапқа сай, соған 100 мрп-ға дейін барады. Орман өртіне ең бірінші мемлекеттік инспекторлар өз орман айналымдарында жүргесін, олар ең бірінші сол жерде болады. Одан кейін енді МЧС-қа хабарын береміз. Кордонға келіп тұрмыз, Бөлектаудың жанындағы міне. Бөлектау деген тау. Біз мынаның ішінде 340 метрдей несі бар. Соған осы маңайында міне осы мемлекеттік инспектор түнде де, күндіз де осы жерде болады өзі. Осы маңайда патруль жасайды, қарайды, таудың үстіне мінеді, ана жерге мінеді, осынысы санитарлық жағдайын барлығын қарап отырады. Алдын ала өртті көруі камералары ЦОУ бар. Сол 14 камера бойынша осы 129 мың гектар жерді аумақта олар патруль жасайды сол камералар. Аттар бар бізде. Салт атты болып жүреміз, мотоциклы бар, мотоциклмен де жүреміз. Жалақы аздау болғасын, сол үшін келмейді. Енді жұмыс істеймін дегендері, жұмысты мына жерден кішкене опыт аламын дегендер, сол кісілер енді келеді жұмысқа. Мен өзім табиғатты сүйемін осы жұмысқа келгеннен кейін.